Саламатсыздар ма? Бүгінгі үшінші дәрістің тақырыбы математикалық логика элементтері, тұжырымдар логикасы. Осы дәріс бойынша қарастырылатын сұрақтар, яғни жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші тұжырымдар және тұжырымдардың формасын қарастырамыз. Екінші тұжырымдар логикасының негізгі логикалық байланыстырушылары. Үшінші тұжырымдарға қолданылатын амалдарды қарастыратын боламыз. Математикалық логика жоғары математиканың бір саласы болып табылады. Математикалық логиканың заңдары мен әдістері арқылы түрлі процестерге, жүйелерге, құбылыстарға зерттеулер жүргізуге болады. Математикалық логиканың негізгі объектілерінің бірі тұжырымдар. Тұжырымдар деп, ақиқаттығы немесе жалғандығы туралы айтуға болатын хабарлы сөйлемді айтамыз. Бүкіл ғылыми білімдер, физика, химия, биологияның заңдары мен құбылыстары, математика және тағы басқалары. Күнделікті өмірде болып жатқан оқиғалар, экономика мен басқару процесінде туындайтын түрлі ситуациялар тұжырымдар түрінде формалданады. Сұраулы, лепті, не болмаса мағынасы сөйлемдер тұжырым бола алмайды. Тұжырымдарға мысалдар келтіретін болсақ, 2 жерде 2 4. Я, 2 жерде 2 4 оның мәні ақиқат. Жаңа жоғарыда айтып кеткеніміз, тұжырым деп, оның ақиқаттығы немесе жалғандығы туралы айтуға болады. Біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Я, ол да ақиқат. Қосылғыштардың орны ауысқаннан қосынды өзгермейді. Бұл да тұжырым, ақиқат тұжырым. Нұр-Сұлтан Қазақстанның астанасы. Де, ақиқат тұжырым. Теңге Қазақстан валютасы. Бұл да ақиқат тұжырым. Бүгін сейсенбі. Егер сіздің күніңіз сейсенбіге сәйкес болатын болса, ақиқат тұжырым болады. Ал жоқ, сейсенбі емес басқа күн болса, ол тұжырым болып есептеледі, бірақ ол жалған тұжырым болады. Егер жаңбыр жауып тұрса, қол шатыр алыңыз. Бұл да тұжырым. Математика қызықты пән, немесе қуырдақ дәмді тамақ деген сөйлемдер тұжырым емес. Себебі бұларда бірдей пікір жоқ. Бөлменің ауданы 20 метр квадрат. Қар жауып тұр. А-ның квадраты тең 4 деген сөйлемдер тұжырым бола алмайды. Яғни бірінші сөйлемде нақты қандай бөлме екендігі көрсетілуі керек. Екінші сөйлемде қайда қар жауып тұрғанын көрсететін қосымша сөз керек. Үшінші сөйлем А-ның мәні плюс минус 2, яғни тұжырымдық айнымалысы болғандықтан тұжырым бола алмайды. Бұл сөйлемдермен амалдар орындау үшін олардың әр қайсысының ақиқаттық мәнін білуіміз керек. Құрамына ең болмаса, бір айнымалысы бар және айнымалылардың орнына мәндерін қойғанда тұжырымға айналатын сөйлем тұжырымдылық форма деп аталады. Мысалы, сан 7-ге бөлінеді. 3х кіші 2-ден. Ол қара торы. Яғни сан, x ол сөздерінің орнына белгілер мәндер қойылса, сөйлеп тұжырымға айналады. Мысалға, сан 49 7-ге бөлінеді. Я, тұжырым, ақиқат тұжырым. 3x кіші 2 деген сөз, x-тің орнына 2-ні қоятын болсақ, 6 кіші 2-ден. Тұжырым, бірақ жалған. Осындай тұжырымдарға мысалдарды қарастыруға болады екен. Табиғи қарапайым сөйлемдерден құрмалас сөйлемдер құру үшін және немесе егер онда, сонда, тек сонда ғана сияқты шылаулар қолданылатындығы белгілі. Тұжырымдар теориясында да элементар тұжырымдардан күрделі тұжырымдар құрастыруға болады. Айталық, ПАКУ логикалық тұжырымдар болсын. Оларға кестедегідей логикалық байланыстар қолданылады. Логикалық байланыстырушылар арқылы құрылған
құрама тұжырымдардың ақиқат не жалғандығы, оның құрамына кіретін қарапайым тұжырымдардың ақиқат мәндерімен анықталады. Өзге тұжырымдардан логикалық байламдардың көмегі арқылы құралған тұжырымдар құрмалас деп аталады. Құрамдас емес тұжырымдар элементар деп аталады. Логикалық тұжырымдарды қолдану үшін оларға ат береді. Мысалы, А және Б екі тұжырымы берілген болсын. Және оларды мен үлкен әріптермен белгілеймін. Енді бірінші осы тұжырымдарға қолданылатын амалдарға тоқталатын болсақ, бірінші амалымыз тұжырымды жоққа шығару немесе терістеу деп аталады. Және ол белгіленеді А үстінде сызықшамен. Яғни А тұжырымын жоққа шығару. Бұл не деген сөз? Егер А тұжырымының мәні ақиқат болса, онда оның жоққа шығаруы жалған болады. Керісінше, А тұжырымының мәні жалған болса, онда оның жоққа шығаруы ақиқат болады деген сөз. Және де бұл тұжырым тек қана бір логикалық айнымалы үшін орындалады. Екінші, және байламымен өрнектелген операция конъюнкция деп аталады. Және оны былай берілейді А амперсант Б. Немесе А собачка бітіп белгілеуге болады. Бұл тұжырым қалай жұмыс жасайды? А мен Б-ның конъюнкциясының өрнегі ақиқат тек сонда, егер А да Б да ақиқат болса. Енді қарасаңыз, бізде екі айнымалыдан тұратын тұжырымдар берілді. Егер екі айнымалыдан тұратын тұжырымдар болатын болса, онда сіздің ақиқаттық кестеңіз төрт жолдан тұрады екен. Ол не деген сөз? Яғни екі айнымалының барлық қабылдайтын мәндерін кестеде қамтуымыз қажет. Яғни сіздің екі айнымалыңыз бірдей уақытта жалған болуы мүмкін. 0-0. Немесе біріншісі жалған, екіншісі ақиқат болуы мүмкін. Немесе біріншісі ақиқат, екіншісі жалған болуы мүмкін. Немесе екеуі де ақиқат болуы мүмкін. А және Б-ның конъюнкциясы, егер екеуі де ақиқат болса, ақиқат болады, яғни бірге тең болады. Қалған жағдайда жалған 0-ге тең болады деген сөз. Келесі немесе. Немесе байламмен өрнектелген операция дизъюнкция деп аталады. Және оны мынадай түрде белгілейді. Ол қалай жұмыс жасайды? Яғни жалған сонда тек сонда ғана, егер А да Б да жалған болса. Яғни екеуінің мәні жалған болса, жалған болады 0. Қалған жағдайдың бәрінде ақиқат болады. Келесі, егер онда байламмен өрнектелген операция импликация деп аталады. Яғни А және Б-ның импликациясы Б тұжырымы жалған, сонда тек сонда егер А ақиқат, ал Б жалған болса. Яғни мына жерден қарасаңыз, біріншісі ақиқат, екіншісі жалған болғанда, яғни 0 болғанда жалған болады, қалған жағдайдың бәрінде ақиқат болады екен. Келесі, сонда тек сонда байламымен өрнектелген операция эквиваленция деп аталады. Және ол мынадай түрде белгіленеді. Бұл эквиваленция ақиқат сонда тек сонда, егер А мен Б беттесе. Яғни екеуі де ақиқат болса, екеуі де жалған болса, ақиқат болады, қалған жағдайда жалған болады деп айтады. Бұл импликацияны дизъюнкция мен жоққа шығару арқылы өрнектеуге болады екен. Яғни А мен Б-ның импликациясы тең болады А-ның терістеуі, яғни жоққа шығаруы, дизъюнкция Б арқылы жазуға болады екен.
келесі амал екінің модулі бойынша қосу. Яғни бұл бір мәнді емес тұжырым. Эквиваленцияны терістеу, немесе антиэквиваленция болады. Ол қалай жұмыс жасайды? Яғни, егер екеуі де жалған болса жалған, екеуі де ақиқат болса жалған болады, қалған жағдайда ақиқат болады деген сөз. Эквиваленцияға қарама-қарсы антиэквиваленция. Одан кейін Шеффер штрихы және Пирс стрелкасы деген амалдар қолданады. Шеффер штрихы, яғни антиконъюнкция. Мана алдыңғы слайдта айтып кеткеніміздей, конъюнкцияның терістеуі. Ал Пирс стрелкасы антидизъюнкция. Яғни дизъюнкцияның терістеуі деген сөз. Эквиваленцияны жоққа шығару дизъюнкция, конъюнкция арқылы өрнектеуге болады екен. Яғни, қарасаңыздар, А мен Б-ның эквиваленциясы тең болады. А-ның терістеуі және Б-мен дизъюнкциясы. Б-ның терістеуі және немесе А-мен дизъюнкциясы. Осы екі жақшаның конъюнкциясы А мен Б-ның эквиваленциясын береді екен. Логикалық формуланың енді жалпы анықтамасын беріп кететін болсақ, кез келген логикалық айнымалы А, Б, С арғаны кетеді. Және ақиқат мән бірді қабылдайды, жалған мән нөлді қабылдайды. Символдар арқылы жазылған формулалар. Екінші, егер А және Б формулалар болса, онда оларға қолданылатын амалдарда формулалар ол есептеледі. Логикалық алгебрасында басқа формулалар жоқ. Енді алдарыңызда логика алгебрасы мен екілік кодтаудың арасында қандай байланыс бар? Компьютердің логикалық элементі дегеніміз не деген сұрақ қойылыпты. Компьютердің логикалық элементі элементар логикалық функцияны жүзеге асыратын электронды логикалық схеманың бір бөлігі. Компьютердің логикалық элементтері бұл вентильдер деп аталатын және немесе жоққа шығару, және жоққа шығару, немесе жоққа шығару және триггер болып табылады. Және схемасы бір немесе бірнеше логикалық мәндердің конъюнкциясын жүзеге асырады. Керісінше, X логикалық айнымалымыз, Y логикалық айнымалымыз. Екеуінің конъюнкциясы. Дизъюнкция, яғни немесе схемасы, бірнеше логикалық мәндердің дизъюнкциясы жүзеге асырады. Инвертор, жоққа шығару операциясын жүзеге асырады. Яғни бар болса жоқ, жоқ болса бар болады. Және жоққа шығару операциясы, және инвертор элементтерінен тұрады. Және схемасының нәтижесін жоққа шығарады. Антиконъюнкция. Немесе жоққа шығару операциясы, немесе инвертор элементтерінен тұрады. Немесе схемасының нәтижесін жоққа шығарады. Немесе схемасының нәтижесін жоққа шығарады. Триггер. Екілік кодтың бір разрядын сақтауға арналған электронды схема. Ол компьютердің регистрінде қолданылады. Триггердің екі орнықты күйі бар. Біреуі екілік бір, екіншісі екілік нөл деп аталады. Енді жалпы осы тұжырымдар формуласын өткен кезде ақиқаттық кестесін құру қажет болады. Алдарыңыздағы мысалда мынадай бір формула берілген, яғни логикалық формула. Осы формула үшін мен ақиқаттық кестесін құруым керек. Ол үшін не істейсіз? Бірінші, беріп тұрған айнымаларды көрсетесіз. Біздің жағдайымызда үш логикалық айнымалы беріп тұр. X, Y және Z. Осы X, Y, Z айнымаларын бағандарға жазу арқылы біз кесте құрамыз, сол кестенің ішін толтыратын боламыз.
Енді қараңыз, бұл кестені толтырудың, яғни ақиқат кестені толтырудың мынадай алгоритмі бар. Жалпы, сізде екі немесе үш айнымалы болатын болса, біздің жағдайымызда логикалық айнымамыз үшке тең. Онда сіздің ақиқаттық кестеңіздің санының, жолдарының санының қанша болатынын бірден көруге болады. Ол үшін істейсіз. Екінің үш дәрежесі, яғни 8 жолдан тұрады екен ақиқаттық кестеміз. Міне қарасаңыз 8 жолдан. Енді мақсатымыз осы үш логикалық айнымалының мәндерін қайталанбайтын етіп жазу керек. Ол үшін 8 жолды бірінші баған бойынша 2-ге бөлесіз. 4 элемент. Яғни 4 жалған мән жазасыз, 4 ақиқат мән жазасыз. Одан кейін сол 4 элементті 2-ге бөлесіз. 2 жалған мән, 2 ақиқат мән. 2 жалған мән, 2 ақиқат мән. Ал 3-ші бағанға келген кезде ақиқат жалған, ақиқат жалған, ақиқат жалған, ақиқат жалған деп толтырып жазасыз. Сол кезде мына логикалық айнымалардың барлық мүмкін болатын қабылдайтын мәндерін осы кестеден көруге болады. Одан кейін яғни алғашқы үш бағанды толтырғаннан кейін логикалық формула бойынша амалдарды орындаймыз дейсіз. Енді бұл жерде логикалық формулалардың, яғни амалдарының орындалу приоритеті бар. Егер терістеу болатын болса, онда бірінші сол айнымалыны теріс мәнге шығарамыз керек. Мына жерде қарасаңыз, y айнымалысын теріс деп тұр, теріске шығарып тұр. Одан кейін x пен y терістеуінің дизъюнкциясын көрсетіп тұр. Одан кейін осы x пен y терістеуінің дизъюнкциясының терістеуін көрсетті келесі айнымалда. Одан кейін келесі айнымалымыз x айнымалысын теріске шығарды. Одан кейін x пен z-тің конъюнкциясын алды. Содан кейін мына шыққан 2 3 4 5 6 6-шы баған мен 8-ші бағанның арасындағы дизъюнкцияны тапты. Яғни мына шыққан нәтиже осы беріліп тұрған логикалық формула үшін ақиқаттық кесте болып табылады екен. Және байқасаңыз, ақиқаттық кесте тек қана 0 және 1 деген элементтерден тұрады. Енді бекіту сұрақтарына тоқталып кеткім келіп тұр. Бірінші тұжырым дегеніміз не? Тұжырымдар логикасының логикалық байланыстырушылары туралы айтуларыңыз керек, және тұжырымдарға қолданылатын амалдарды атап шыққандарыңыз дұрыс. Назарларыңызға рахмет.